Жетінші класста әкем мен анам айырылысып кеткен, мен анамның қолында кеткенмін. Содан араға айлар, жылдар өтеді, әкеммен араласпаймын. И күндердің күнінде әкемнің екінші келіншегінен туған баласының тойын басқаруға Құдай тағала мені апарып тұр ғой. Хорошо, что қасымда шәкіртім бар, тамадалыққа үйретіп жүрген адам. Кіргеннен кейін енді той егесін іздейді ғой. Той егесін барсам, өзім әкем келіп тұр. И мені көреді дағы, шоковый состояниеде. И мен де оны түсінбеймін. «Той егесі қайда?» — деймін. «Мен», — дейді. Ары қарай уже мына жерге келіп тіреледі: «Неге бізге жасамаған той? Значит, біз лайықсызбыз». Содан былай қарай өз өзімді жоғалта бастадым. Керек емеспін ғой мен ешкімге. Соны. Әкең тірі ма сонда қазір? Әкем тірі. Е, ма, братан, бля, үйсейсіңдер ғой. Әкең тірі ғой сенің? Тірі.